Вы там можете... Вот. Мы требуем, чтобы отменили административное дело. И всех, кто был там 24 июля. Отмену онлайн судов. Это не мы решили. Это вы решили. Вы можете позволить. Вы позволите. Зал суда, зал суда, это ваше. Вот, Кайрат, скажи, что было вообще? Давай, дай. Ну, было, как я поехал в город Астана. Катрагайда. Талапкер. Казахша айтайын. Иә, казахша. Астана қаласында Талапкер ауылына барып келдім, Дулат ағаділдің үйіне, Құран бағыштауға. Сынген жаяу. Масқан шешіп айтайын. Иә. Дулат ағаділдің несіне барып, бетіне барып, Құран бағыштап, сол қайтқан үшін қазір мені сотқа шақырды. Аха. Енді мына Рудыға келіп отырмын, сағат 2-де де, 2-де келдім. Аха. Кешікпей. Аха. Енді келсек, мында әлеуметтік жүйе дейді, интернет дейді, сол стимит дейді. Аха. Енді мен ойым бойынша, қазір былай... Требуем вот так, решайте әне! Үкімет қорқып жатыр ма, түсінбеймін мен, неге ондай отмена жасап жатқан. Бүгін мазаламаймыз, ертең арғыны там сот болып қалатын шығар дейді. Аха. Бірақ енді ол мен Құран бағыштаған үшін ол заң бұзушылыққа бұзушылық деп ойламаймын, өйткені альхамдулилла бәріміз мұсылманбыз, қазақтармыз ғой. Мысалға әр адам баралап құқығы бар туысқанына барып Құран бағыштауға, ол бір қылмыс емес. Дұрыс қой. Сол Қайрат, сіз біліп тұрсыз ба, бұл саяси құғындау екен? Саяси, бұл саяси жоғарыдағы отырған осырақ шалдардың саяси несі ғой, жұмыстары ғой. Біздерді, белсенділерді қамау керек. Иә. Спорт қыздыру керек, шошыту керек дегендей. Таптаса ұстау керек. Біз қорықпаймыз. Біз 15 күннен қорықпаймыз. Бір жыл отырғызсын, одан да қорықпаймыз. Иә. Біз шыға береміз, мына президенттік жүйені біздер парламенттік жүйеге ауыстырамыз ба? Дұрыс айтасың. Әлі мына Қазақстанды 30 жылда осы Қазақстанның жер асты үсті пайдалы қазбаларымен бәрін быт-шыт қылды. Қазақ халқына, қазақ азаматтарына, мысалы Қазақстанның азаматтарына бір тиын дивиденд түскен жоқ. Мысалы мұнайдан болсын, алтыннан болсын, темірден болсын, бір грамм дивиденд түскен жоқ. Мысалға сол айтарым. Алға Қазақстан, алға ДВК, алға көше партиясы, қорықпаңдар, шығыңдар. Ал мұны айтып кетейік, мына жерде қазір қаншама деген халық жиналып тұр. Иә, мұны бір 40 адамдай ма жиналып тұрмыз қазір. Мұны біздің шыдамымыз жетті уже, шыдамның да шегі бар дейді ғой. Бұл мемлекеттің, бұл биліктің істеп тұрғанына біз көнбейміз. Қазақстан халқы әлбетте түрде бостандыққа ие болады. Міне сол сияқты Белоруссияның қазір мысалында отырып көре аламыз. Хабаровск, біз ояну керекпіз, бірігу керекпіз. Бірігіп бұларға, біздің көшеге шығып күшімізді көрсету керекпіз, халықтың күшін көрсету керек. Біз қорықпаймыз бұл правоохранительный органдардан. Не үшін қорқау керекпіз? Бұлар халыққа жұмыс істеп жатыр. Біздің айлығымыз халықтан, халықтың айлығына, бұлар халықтың байлығын сатылған айлығына, бюджетке бұларға айлық төлеп жатыр. Мына қарашы, мына полиция үстінде киімі, обмундированиесі, аяқ киімі, бәрі бюджеттің ақшасына беріліп жатыр. Бюджет халықтікі. Неге біз қорқу керекпіз бұлардан? Неге қорқу керекпіз? Не үшін қашан қорқып отырамыз? Халықтар, көтеріліңдер, жиналыңдар, бірігіңдер, қорықпаңдар. Өз сөздеріңді, өз дауысыңды айтуға қорықпаңдар. Ел тағдыры өзіміздің қолымызда. Бұл елді өзіміздің қолымызға алмасақ ешкім алмайды бұны. Қарашы, әшейін жай ғана асқа барған, міне мынау алып отқан көліктері, мынау зданиесі бәрі халықтың ақшасына содержится. Бірақ бұлар халықты емес, бір Нұр Отан партиясында ғана тыңдайды. Қандай бассыздық, а? Қарай, бір адамды тыңдайды, халықтың ақшасына өмір сүреді, мына айлықтар алады, ана машина, офис, бәрі халықтың ақшасына. А бірақ бір адамды тыңдайды. Где справедливость? Мы не согласны. Народ Казахстана не согласен с этим. И мы, активисты, будем это поддерживать. Это движение мы будем развивать дальше. Вот, все активисты пришли. Просто пришли, услышали, пришли. Люди, народ, не бойтесь, подтягивайтесь.